Бүгінгі ең ірі саяси шараға Шығыс Қазақстан облысының халқы да белсенді қатысуда. 1,5 миллионға жуық тұрғыны бар өңірде 1079 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Облыста дауыс беру құқығына ие 845 мыңнан астам адам бар. Сайлаудың қалай өтіп жатқанын білу үшін Шығыстан біз Берік Көшербаевты қосуға тырысайық. Берік, жалпы сайлаушылардың белсенділігі қалай? Баяндай беріңіз. Қайырлы күн, Астана. Я, Шығыс Қазақстанның барлық қалалары, аудан мен ауылдарында бүгінгі саяси науқан өте қызу өтіп жатыр. Өңірдегі барлық сайлау учаскелері таңертең белгіленген тәртіппен жұмысын бастады. Біз қазір Өскемендегі мектептердің бірінде орналасқан номер 77-ші және 80-ші сайлау учаскесінде тұрмыз. Бұл жерге таңғы сағат 7-ден бастап дауыс беруге адамдар көптеп келіп жатыр. Олардың арасында жастар көп, сондай-ақ соғыс ардагерлері де бар. Қазір менің қасымда соғыс ардагері атамыз Хайрулла Бақтыбаев тұр. Ата, бүгінгі көңіл-күйіңіз қалай? Осымен сайлауға нешінші рет қатысып тұрсыз? Мен өмір бойы сайлаудан қалқам жоқпын. Бұл сайлау өте маңызды, өте көңілді, халық көп. Барлық инициатива бір. Бұл сайлау қажет сайлау. Халқым үшін, елім үшін, келешекте, болашақта, жастар үшін, жеріміз үшін өте маңызды. Сайлауға бәріміз келіп тұрмыз. Өзімен, көңілдімен. Мен 91-демін. Сайлауда дүниеде қалғам жоқпын. Өзім жас күнімен активист болғам. Халқым аман болсын, жеріміз тыныш болсын. Бәрекелді, рахмет, айтқаныңыз келсін. Міне, өздеріңіз көргендей, дауыс беруге адамдар көптеп келіп жатыр. Жалпы бүгінгі сайлаудың өтуін өңірде шет елдерден келген 42 байқаушы бақылап отыр. Әзірге олардың айтуынша, Шығыс Қазақстан облысының тұрғындары жақсы белсенділік танытып, сайлауға көптеп таң атпай келіп жатыр. Жергілікті билік тарапынан сайлаудың дұрыс және жоғары деңгейде өтуі үшін барлық жағдай жасалған. Әзірге біздегі бар ақпарат осы. Алдағы уақытта облысымызда сайлаудың қалай өтіп жатқан туралы тағы да міндетті түрде айтатын боламыз. Астана. Рахмет, бер көзіне де жаңалықтар күтетін боламыз.